Саламатсыздар ма? Клиникалық дағдының аталуы өкпе аускультациясы. Сабақтың мақсаты білім алушыларға өкпе аускультациясын тәжірибе жүзінде меңгеруін үйрету. Сабаққа керекті медициналық құрал жабдықтар фонендоскоп немесе стетоскоп. 5 жасар бала манекені не өкпе аускультациясын жүргізу. Өкпе аускультациясын жүргізу алгоритмі бойынша науқастың, яғни бел аймағына дейін шешінуін және еркін тыныс алуын түсіндіріп айту. Өкпе аускультациясын жүргізу реттілігі, бірінші науқастың бұғананың жоғарғы симметриялық шұңқырларын тыңдаймыз. Оң және сол жақты. Екінші, бұғананың ортаңғы сызығы бойымен бірінші, екінші және үшінші қабырға аралықтарды оң және сол аймақты салыстыра отырып тыңдаймыз. Одан кейін науқасқа қолын жоғарғы көтеруін және желкесіне қарай ұстаптыруын айтамыз. Науқастың қолтық асты бойынша, қолтықтың ортаңғы сызығы бойымен қалған қабырға аралықтарды оң және сол жақты салыстыра отырып тыңдаймыз. Кеуде тұсының артқы бөлігін тыңдаймыз. Науқасқа арт қарап отыруын түсіндіреміз. Және науқастың артқы кеуде аймақтарын тыңдау реттілігі бірінші жауырынның жоғарғы симметриялы шұңқырларын тыңдаймыз. Одан кейін науқасқа қолдарын алға қарай қапсыра отыруын түсіндіріп айтып, жауырынның ортаңғы бөліктерін тыңдаймыз. Оң және сол бөліктерді салыстыра отырып. Одан кейін науқасқа қолдарын босатуын айтамыз да, жауырынның төменгі бөліктерін тыңдаймыз. Өкпе аускультациясын тыңдаған кезде қалыпты жағдайда науқастар везикулярлық тыныстарды, ал егер дерттік жағдай болған жағдайда сырылдарды, крепитация, өкпенің қатаң везикулярлық тыныстарын тыңдай аламыз. Осымен өкпе аускультация сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!